сәлеметсіздер ме? Бүгінгі операциялық жүйелер пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Операциялық жүйе бұл бағдарламалар комплексі, компьютердің құрылғыларын басқаратын, пайдаланушы мен компьютер арасында байланыс орнататын жүйе болып табылады. Операциялық жүйе курсында VM құрылғылары, жүйелері және тораптардың жұмыс режимдері, үрдістерді басқару әдістері, жабдықтарды ақпаратты енгізу шығару, файлдық жүйелер, басқару режимдері, оларды қорғау тәсілдері, сонымен қатар көп процессорлы жүйелер мен тораптарды басқару жабдықтары туралы қарастырамыз. Операциялық жүйелерді жүктеу жалпы операциялық жүйелердің аппараттық қуаттылығына байланысты жіктейтін болсақ, мейнфреймді арналған операциялық жүйелер, серверлік операциялық жүйелер, дербес компьютерлерге арналған операциялық жүйелер, ішкі операциялық жүйелер және смарт карталарға арналған операциялық жүйелер болып жіктеледі. Мәселен, мейнфреймге арналған операциялық жүйелерге қарайтын болсақ, оларға ZOS операциялық жүйесін мысалға алуға болады. Сервер операциялық жүйелерге Windows сервер 2003-тен бастап қазіргі таңда қолданып жүрген 2016-2017 операциялық жүйелерін мысалға келтіруге болады. Мәселен, Windows сервер 2008 R2 жаңа операциялық жүйесі жаңа технологиялар тұрғысынан Microsoft-тың жетілдірілген операциялық жүйесі болып есептеледі. Сол сияқты Unity сервер Linux ядросына қолданған негізде операциялық жүйе болып есептеледі. Тағы да басқа CentOS Red Hat компаниясынан жасалған Red Hat Interface Linux негізіндегі Linux дистрибуты айтуға болады. Тағы басқа операциялық жүйелерді жатқызуға болады. Дербес компьютерлерге арналған операциялық жүйелер оған өте көптеген операциялық жүйелерді жатқызуға болады. Соның ішінде қазіргі соңғы кезде қолданып жүрген Windows 10 операциялық жүйесі. Жалпы осы дербес компьютерге қолданып жүрген операциялық жүйелерге статистикасын қарайтын болсақ, бірінші орында Windows 10 операциялық жүйесі қазіргі таңда 60% қолданушы қолданады. Екінші орында Windows 7 операциялық жүйесі, ол 22%-31% қолданушы қолданады екен. Үшінші орында Apple компаниясынан өндірілген операциялық жүйе OS X, ол 5.3% қолданушы қолданады. Төртінші орында Windows 8-де бір операциялық жүйесі, ол 2.69%. Бесінші орында Windows XP 1.12% қолданушы қолданады. Бұл Windows XP операциялық жүйесін қауіпсіз деп есептеп, 25.2 миллион дербес компьютерде де қолданылады. Онан кейінгі Windows 8 0.15%, Chrome OS 0.14%, Windows Vista 0.11% қолданушылар қолданады қазіргі таңда. Қазіргі кездегі ақпараттық технологиялардың жедел дамуының әсерінен күрделі есептеу жүйесінің ішкі процестерін орындалу түсінігін білуді мамандардан талап етеді. Құрылғылар жұмысын басқарудың негізгі программалық құрылымын білмейінше тиімді қосымшаларды қолдану және құру мүмкін емес. Жалпы жағдайда программалық жабдықтарды екі үлкен топқа бөлуге болады. Жүйелік программа – компьютердің өзінің жұмысын басқарушы, қолданбалы программа – қолданушы есебін орындаушы. Ең басты жүйелік программа – операциялық жүйе. Ол барлық жүйелік қорларды басқарады және негізін қамтамасыз етеді. Жүйелік бағдарламалық жасақтамаға базалық бағдарламалық жасақтама және сервиздік базалық жасақтаманы жатқызуға болады. Базалық бағдарламалық жасақтамаға операциялық жүйелер, операциялық қабықшалар жатады. Сервиздік бағдарламалық жасақтамаға дискілерді басқару